Бүгін 151 мың маңғыстаулық оқушы үшін соңғы қоңырау онлайн соғылды. Бірінші мен 10-шы сынып аралығындағы оқушылар үйінде отырып, әлеуметтік желілер арқылы өткізілген сынып сағаттарына қатысты. Бұл шараға аймақтың танымал тұлғалары, үздік түлектері мен бизнес өкілдері де атсалысты. Жалпы биыл өңірде 6365 оқушы мектеп бітіреді. Ақтаудағы мамандандырылған физика-математикалық мектебінің 11-ші сынып оқушысы Амина Дегениязова үшін карантиннің пайдасы көп болды. Таңнан кешке дейін үйінде отырып, ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалыпты. Болашақта жобалаушы инженер болғысы келетін ол физика мен математика пәндерін таңдаған. Онлайн сабақтардан өзге оқу әдістемелік құралдары арқылы да дайындығын пысықтауда. Қазақстан үкіметі осы ОПРОП ЕНТ тест-центр кезет сайты арқылы біз 70 тегін нұсқа беріп отыр. Біз ол арқылы ұбтыға дайындық мүмкіншілік беріп отыр. Және мен осы қосымша сабақтарымды қатысқанда апайлармен онлайн сабақтар арқылы тікелей жұмыс жасаймын. Олармен тікелей байланыс эфир арқылы интернеттен өзім қосымша ізденемін. Енді ұбтыдан ешқандай қорқыныш немесе сенімсіз сияқты өзімді сезінбеймін. Ал Нұрдәулет Құлшарыпов бірыңғай ұлттық тестілеуге қатыспайды. Алтын белгіге үміткер оқушы әлемнің төрт бірдей жоғары оқу орнының грантын жеңіп алған. Таңдауы отандық Назарбаев университетіне түсіп отыр. Республикалық және халықаралық білім сайыстарында бірнеше мәрте топ жарған Нұрдәулет болашақта нейрохирург болғысы келеді. Биыл соңғы қоңырау мектеп бітіру кештерін әлемді дүрліктірген пандемияға орай сыныптастарымызбен бірге тойлай алмайтын болдық. Бірақ оған еш өкініш жоқ. Бастысы деніміздің саулығы мен басымыздың амандығы. Аманшылық болса тойдың бәрі әлі алда деп ойлаймын. Қазір менің замандастарым үшін той емес, білім алып елдің көркендеуіне үлес қосу маңызды болып тұр. Ал мектеп бітіру шарасы онлайн емес білім ордаларының ауласында ашық ауада өткізілетін болды. Салтанатты шара 3-4 маусым күндеріне жоспарланып отыр. Аттестат мектеппен қоштасқалы отырған әр сыныпқа жеке-жеке табысталады. Түлектер биыл өкінішке қарай әдемі көйлектерін кие алмайды. Бітіру кешіне әдеттегі мектеп формасын киіп келеді. Президентінің бұл қуанышына ата-аналарының қатысуына рұқсат берілді. Бірақ міндетті түрде бетперде тағып қолғап киіп келулері тиіс. Белгілі бекітілген алдын ала кесте бойынша Әр сынып, мектептің сыныбы бөлек-бөлек осы кестеге байланысты аттестаттарды алады. Яғни бірінші А сынып болса, сосын Ә, сосын және тағы да басқа сынып оқушылары ара қашықтығы 20 минут үзілісі сайын осы аттестатты алу рәсімін өткізіледі. Әр шара мектеп 40 минуттан аспау керек және әр сыныптың жаңағы мерекелік шараның арасында аттестат алу рәсімін 20 минут үзіліс жарияланады. Сол 20 минуттың ішінде мектеп әкімшілігі дезинфекциялық жұмыстарды өткізу қажет. Салтанатты шараға аниматорларды, мерекелік агенттіктерді жеке студияларды тартуға, сондай-ақ көлік жалдау арқылы қала ішінде экскурсия өткізуге де рұқсат берілмейді. Сонымен қатар басқарма басшылары ата-аналар мен заңды өкілдерінен қаржы жинауға, мұғалімдер мен мектептерге сыйлықтар жасауға болмайтынын ескертеді. Мектеп бітіру кештерін мейрамханаларда, теңіз жағалауындағы демалыс орындарында тойлауға тыйым салынады. Бұл күндері рейдтік шаралар жүргізіліп, бақылау күшейтіледі. Мұның бәрі әрине мектеп түлектерінің қауіпсіздігі үшін. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24.